Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және де дамыту агенттігі қарыз алушыларға кредиттерді мерзімінен бұрын өтеу тәртібі туралы еске салады. Сондай-ақ 2025 жылғы 31 тамызынан бастап күшіне енген осы саладағы заңнамалық өзгерістер туралы хабарлайды. Қаржылық қызметтерді тұтынушылардың құқықтарын қорғауды күшейту мақсатында 2025 жылғы 31 тамыздан бастап мерзімінен бұрын өтегені үшін айыппұл санкцияларды тек заңды тұлғаларға ғана қолданылатын норма күшіне енді. Жеке тұлғалар кредиттерді кез келген уақытта айыпақы төлемей мерзімінен бұрын өтей алады. Бұл норма барлық шарттарға, соның ішінде бұрын жасалған шарттарға да қолданылады. Алайда өзгерістер күшіне енгенге дейін төленген айыппұлдар мен айыпақы қайта есептелмейді немесе қайтарылмайды. Қаржы ұйымдары заңнама шеңберінде мерзімінен бұрын өтеу тәртібін айқындауға, ең төменгі сомаларды өтініш беру мерзімін және де есептеу күндерін белгілеуге құқылы. Қарыз алушыларға қайта есептеудің таңдалған әдісін банкпен алдын ала келісуге, сондай-ақ қаражатты есептен шығару тәртібін, сақтандыру сыйақыларын қайтару және де ипотека бойынша ауыртпалық алу ерекшеліктерін нақтылау ұсынылады. Мерзімінен бұрын өтеу қарыз алушыға пайыздар бойынша артық төлемді қысқартуға және де борыштық міндеттемелерді орындауға жеделдетуге мүмкіндік береді. Ол толық барлық қарызды өтеумен немесе ішінара белгіленген кестеден тыс соманы енгізу болуы мүмкін. Кредитті ішінара мерзімінен бұрын өтеу кезінде ай сайынғы төлем мөлшерін сақтай отырып, кредит мерзімін азайтуға немесе қарыз мерзімін сақтай отырып ай сайынғы төлем сомасын азайтуға болады.